Марал Қалымжанқызының ғылыми қызығушылықтары дала өркениетін, ежелгі және орта ғасырлық әлеуметтік қауымдастықтардың мәдени генезисі мәселелерін зерттеумен тығыз байланысты. Ол өзі туып өскен өлкенің тарихын зерттеп қана қоймай, әлемге танымал еткен жан. Әсіресе біздің солтүстік Қазақстандағы еңбектер туралы айтқан сол Ақтау қалашығы жөнінде, Петропавл қаласының түбіндегі, Солнечный поселогындегі тұрған Ақтау қалашығы. Содан кейінгі осы темір дәуіріндегі біздің солтүстік Қазақстан, оның ішінде Шал ақын ауданындағы аймағындағы осы үлкен-үлкен тарихи археологиялық осында жерлер туралы айтамыз. Сосынғы міндетті түрде бүгін бұл кісінің үлкен табысы бұл Бозоқ қаласының, қалашығының, Астананың түбіндегі табылған Жәнібек манесінің кесенесінің табылғандығы. Осындай үлкен-үлкен ауқымды тақырыптарға тоқтаймыз. Марал Қабдулинаның қатысуымен табылған тағы бір тарихи орын Байқара моласы. Байқара біздің дәуірімізге дейін 5-ші ғасырдағы скифтердің ғибадатхана кешені болған. Мұнда скифтер мен сақтар діни ғұрыптарын орындаған. Сарматтар дәуіріне тиесілі алтын киімді жоғары әлеуметтік дәрежесі бар адам жерленген бірегей нысан. Он относится к эпохе саков. Ол сақ дәуіріне жататын мола. Біздің заманымызға дейінгі 2500-2800 жылдары салынған. Осы өлкенің археологтарымен қатар Германия археологиялық институтының мамандарымен бірге 90-шы жылдардың соңына қарай зерттеу жұмыстары жүргізілді. Бұл біздің өңірде табылған алғашқы тарихи орын. Бірден салынған жылы қай дәуірге жататындығы анықталған болатын. Жаннан басқа да археологиялық дәуірге жататын заттар табылды. Марал Ғабдулина 215 ғылыми еңбектің, оның ішінде 7 монография мен 5 оқу әдістемелік құралдың авторы. Кездесу соңында қатысушылар қызықты сұрақтарын қойып пікір алмасты. Зарина Капқуан, Абдрахманов, жаңалықтар қызметі.